Biz дейтін қазір Есатай Ақстау ауданының әкімшілігіндеміз. Міне әкімшілігінің іші, шарбағын іші ешқандай доступный среда жоқ. Өздеріңіз көріп тұрсыздар. Кетіп бара жатырмыз, бірақ қайда кетіп бара жатқан түсініксіз. Бір жерге кетіп бара жатыр, тротуардың үстімен. Солға дейді. Осылай әкімдігінің мынау дейтін есігінің алды, короче, график работа жоқ. Жиналу себебіміз облыс әкімінің мүгедектігі бар зағип жандар мәселелері жөніндегі штаттан тыс кеңесшісі Үмбетәлиев Марат Қуанышұлы сіздермен кездесуді жоспарға қойған екен. Түстен кейін Құрманғазы ауданына, алла бұйыртса сапар жалғасатын болады. Өздеріңіздің көкейтесті мәселелеріңізді осы жерде тағы да мекеменің басшылары келіп отыр. Аудандық аурухананың округ әкімдері бар, бөлімдер бар, дербес бөлімдер. Кімде қандай мәселе бар, сол бойынша талқылап шешім табуға тырысамыз деген ойдамыз. Сондай бағытта жиналып отырмыз. Күн тәртібіндегі мәселелерге сұрақ-жауап форматында өткізсек, сол дұрыс болатын болар. Біріншісі. Саламатсыздар, менің атым Идаятов Айбек. Жалпы мен қоятын сұрағым, сіздерде дейтін осы Ақстау ауданында жаңадан салынған ғимараттар бар ма жалпы? Осы 20-да, 21, 22, 23-те салынған. Бар ғимараттар, әлеуметтік нысандар бар. Қандай? Дене шынықтыру спорт кешені бар, Тұщықұдық ауылында. Ол не, Тұщықұдықта да? Ақстаудың өзінде жоқ па? Себебі дейтін қолжетімді ортаның қалай қалыптасқанын, және дейтін сол Инвагов KZ-ге қанша мекеме қосылды? Иә, түсінікті. Жыл сайын бізге облыс әвез көрсеткіш беріп отырады. Жоқ, жақсы, мен Рашид мырза, облыс әвездің статистикасы, аманаттың статистикасы қызық емес. Себебі дейтін біз оны статистикасын қойдық, қанша аудандарға бардық, статистика бір жүзінде, қағаз жүзінде бәрі бар да, іс жүзінде нақты шара қолданып жатқан жоқ. Сіздердің акиматтың ішінде де дәл сол жағдай. Мысалы, былай айтсаңыздар, президентіміз айтып жатыр, істеңдер деп. Үкімет ақша бөліп жатыр. Бірақ жергілікті жерде сіздер неге істемейсіздер? Сіздер неге заңды белшесінен басып отырсыздар? Балаларым, мен мысалы мүмкіншілігі шектеулі адам ретінде өзім емін-еркін осы әкімшіліктің ішіне кіріп шығуға маған қазіргі таңда мүмкіндік жоқ. Неліктен? Әлде бағанағыдай апамыз айтқандай Ақстауда ерекше заң бар ма бір? Ешқандай ерекше. Онда ерекше болмаса барлығын істеу керек деп ойлаймын. Себебі дейтін қолжетімді орта барлығына бірдей. Ол дейтін Атыраудың бағдарламасы сол мемлекет деңгейінде жүзеге асып жатқан бағдарламалардың бірі. Бізде сіздер секілді емін-еркін кіріп шығуға толықтай мүмкіншілігіміз болу керек. Соған жағдай жасауға сіздер тиіссіздер. Және сосын бана аудандық аурухана сіздерде қалай қолжетімді орта қалыптасқан ба? Больницаның ішінде, аурухананың ішінде. Бекболат бізде қазір толықтай ол қалыптаса қойған жоқ, потому что бізде неге? Ауруханамыз кішкене ескіріп, капитан ремонт өтіп жатқан. Осы биылдан қалып қой, келесі жылы капитан ремонттың кезінде барлық жағдайын жасап қоямыз дейтін жоспар бар. Қазір таңда ештеңе жоқ та. Қазіргі таңда заңгер жандарға толық жағдай қарастырылмаған. Бірақ тұрсамыз өзіне ертең естіған кезде бәріміз салып. Аурухана жаңа емес деді. Жаңа емес, капитан ремонт керек болып тұрса. Капремонт қажет етеді, 10 жылдан асып кетті аурухана. Биылға неге жоспарға салып қойған, облыс әкімдігі келесі жылға қалдырып финансировать. Жақсы, онда райсовет іші бар ма? Райсоветтің ішін әуекормен қысқаша айтып жіберейін сұрағыма. Райсоветтен басқа да бүкіл мына ауданға қарасты дербес бөлімдер бір ғимаратта отырады. Елорда көшесі бар, Атырау Астрахань республикалық трассасының бойында. Ол ескі аурухананың ғимараты. Қазір әрбір бөлімдер соның
ішіне орналасып өз беттерінше бейімдеп алып жатыр. Енді аурухананы әкімшілік ғимарат қылып жібергеннен кейін бейімдеу қажеттер. Оның ішінде толыққанды зағип жандарға, мүгедек жандарға жағдай жасалмағанын біз білеміз, мойындаймыз. Ол бойынша ол ғимарат аудандық ЖКХ бөлімінің балансында. Келесі жылға бұйыртса жоба жасақтап, сол зағип жандарға, мүгедек жандарға барлығына қолайлы орта қалыптастыру бойынша тиісті қаржысын қарап, шараларын түбегейлі алатын боламыз. Ана тактильный лентасы бар, сигналдысы бар, әжетханасы бар. Мысалы қараңыздар, Рашид мырза, ол заң дейтін негізі қай жылы шыққан заң? Білеміз. А неге осы уақытқа дейін сол қолданысқа? Енді түбегейлі Ол дейтін, мысалы, жоқ деп айтпаймыз да, пандустардың барлығы. енді пандусы өкінішке орай, енді кешіріңіз, маған аяғымыз шүкір, аяғымыз қол аяғымыз жүреді, пандусқа біз қажет етпейді біздің топтағы мүмкіншілігі шектеулі адамдар. Біздерге дейтін есіктің дыбыстық құрылғылар, самый элементар, мысалы даже дейтін есіктің сыртынан тұрған тақтайшалар, мысалы қазір конференц-зал конференциясы жазылып тұр сіздерге, а біздерге жоқ. Ол дейтін типографияда жасаған кезде соны қарастыру керек та. Ол өте жеңіл нәрселерді, өте жеңіл нәрселерге немқұрайлы қарағасын біз ашуланамыз да. Неліктен соны бізде бөледі деп. Түсінікті, ескереміз. Сосын тағы да айтып өтті, Райсабек айтып кететін нәрсе, мына енді біздерге мемлекет компьютер, телефон бәрін беріп жатыр ғой, шүкір. Соны үйрету жөнінде қандай шаралар қолданып жатсыздар, жалпы цифрлық сауаттандыру жөнінде. Себебі дейтін, бізге дейтін цифрлық сауаттандыру өте маңызды. Компьютерлер бәрі пайдаланғысы келеді, үйренгісі келеді. Бізде сауаттандыру көзделген бе? Негізі бюджетте көзделмеген, сол бойынша. Қалай ұйымдастырамыз? Ондай сауаттандыратын орталар бар ма? Жоқ, жалпы негіз дейтін, егер сіздер социальный лот арқылы, соцзаказ арқылы дейтін неге істеуге болмайды емес, болады ғой? Хорошо. Мына біздерге үкімет тарапынан ноутбук, телефон, читающий машина, басқаларына беріп жатыр ғой, солардың барлығын тілін білмейміз де, қорада шаң-шаң болып жатыр, немесе немерелеріміз қолында жүр. Ал үкімет соларға қаржы бөліп жатыр, жауап беріп жатыр. Біз оның тілін білмейміз. Пайдаланылмай сондықтан да мына Айбектің